алейкум біз сауапқа толы рамазан марафонымызды әрі жалғастырамыз бүгін тоғызыншы сабақ сабағымыздың тақырыбы оразаның сүннеттері яғни біздің марафонымыздың мақсаты да сол еді рамазан айын барынша сауапты қылып өткізу көп сауапты амалдар жасап үлгеру енді осы оразаның сүннеттері деген сабақта өте маңызды себебі біз іі сол сауапты қалай арттырсақ болады қалайша біз сүннет амалдар көбірек жасай аламыз қандай сүннет амалдар бар солармен танысамыз бірінші ол сәресін ішу көп адам былай ете салуы мүмкін мысалы кеште тойып тамақтанып алады кеш жатады сәресіне тұрмай ақ қояйыншы мен бәрібір тойып тұрмын ғой деген сияқты бірақ та негізінде сәресіне тұру керек екен ол туралы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалам мынандай хадисі бар сәресі ішіңдер өйткені сәресіде береке бар деген сондықтан сәресіге тұрайық келесі оразаның сүннеті аузашарды күн батқаннан кейін кешіктірмеу яғни ауызашардың уақыты болды кешіктірмей сразу ауыз ашу бұл жағынан енді көп адамда проблема жоқ иә бәріміз ауызашарды асыға күтіп жүреміз минутына дейін қарап күтіп отырамыз міне болайын деп жатыр мен, үш минут қалды екі минут қалды деп ііі ә, сол айтылып тұр бұл жерде сол дұрыс екендігі иә міне ауызашарды асықтырған сайын адамдар жақсылықта болады деген хадис бар екен ал енді мына шаруамды бітіріп алайын кейін ашам ғой деп жүрі, жүріп уақытын кешіктіріп жіберуге болмайды екен иә сразу уақыты болғанда аш, ауызды ашып алған дұрыс сүннет екен келесі ауыз ашқан кезде дұға жасау іі ауыз ашқан кезде біз аузымызды ашып ауызашар дұғасын айтамыз иә және басқа өзіміздің дұғаларымызды да айтсақ болады өйткені сол кезде дұға қабыл болады екен міне ол туралы былай айтылған ораза ұстаушыға ашар кезде кері қайтарылмайтын дұға бар кері қайтарылмайды екен ашар кезде жасаған дұғаңыз барлық сұрайтын нәрсені сұрап алсаңыз болады сондай ақ міне тағы бір мынандай хадис бар үш адамның дұғасы кері қайтарылмайды бірінші ауыз ашқанға дейін ораза тұтушының яғни сіз күні бойы ораза болып жүрдіңіз ауыз ашқанға дейін аузыңыз берік қой күні бойы сол кезде сіз бүкіл сұрағыңыз келетін алладан дұғаларыңызды тілектеріңізді сұрасаңыз болады ол кері қайтарылмайды екен иә ауыз ашқанға дейін ораза тұтушының екінші әділ басшының дейді әділ басшы дегенде тек қана президент деп ойлап қалмауымыз керек ол мысалы сіздің компанияңыз бар сіз сол компанияның басшысы болсаңыз да сіз де басшысыз ғой және әділ болсаңыз осы категорияға жатасыз әділ басшы болып дұғаңыз ә, ә, кері қайтарылмайды екен әрине ол оңай емес иә әділ басшы бола білу барлық қызметкерлеріңізге әділ болу <coughs> одан кейін зұлымдыққа ұшырағанның зұлымдыққа ұшырағанның деген ә, сізге қандай да бір адам зұлымдық жасады буллинг дейміз иә қазіргі таңда мысалы сіздің ақшаңызды тартып алды ма өзінің күштілігін пайдаланып соткаңызды тартып алды ма или тағы да басқа сіздің хақыңызға кіріп кетті иә ііі сіз яғни потерпевшийсіз ғой пострадавшийсіз сондай жағдайда сіз сол өзіңіздің позицияңызды пайдаланып қалуыңыз керек екен м нытье ондаймен емес сіз сол сәтте алладан сұрайтын нәрсеңізді сұрап алсаңыз болады екен сол кезде дұғалар кері қайтарылмайды келесі оразаның сүннеті тарауих намазын оқу ә, кімде кім рамазанды иманмен және салаптан үміт етіп түнгі намазға тұрса оның өткен күнәлары кешіріледі деген хадис бар тарауих намазы ол құптаннан кейін оқылады иә мешіттерде оқылып жатады мүмкіндік болса күйеуіңізбен бірге ағаларыңызбен мешітке барып оқысаңыз да болады немесе үйіңізде оқысаңыз да болады ә, бұл сондай өткен күнәлардың кешірілуіне себеп болатын намаз екен тарауих намазы пайғамбарымыз да сондай өте көп оқитын болған рамазанның кештерінде тарауих намазын келесі құрмамен ауыз ашу құрмамен ауыз ашу туралы кімде кім құрма тапса сонымен ауыз ашсын таба алмаса сумен ауыз ашсын өйткені су таза дейді құранда да аят бар таза ыы ә, жеңдер яғни таза нәрселерден ішіңдер жеңдер деген мағынада біз не ішіп жеп жатқанымызға мән беруіміз керек екен оның таза болуына қазіргі таңдағыдай красительдер неше түрлі қоспалар қосылады сондай бір денсаулығымызға зиянды нәрселерді барынша қолданбауға жемеуге немесе азырақ жеуге тырысуымыз қажет екен таза су ә, жаңағы мысалы краситель бар соққа қарағанда таза су қаншама мың есе артық иә Ө, өйткені жаңағыдай сусындардың құрамына аспартам қосып жатады подсластительдер ше тәтті қылатын шөлде де қандырмай, қандырмайды ондай тәтті, тәтті сусындар оларға қарағанда су абзал ал енді судан да бұрын бірінші құрмамен ашқан абзал екен оразаны аузымызда ол сүннет амал келесі садақа беруді көбейту іі ә, пайғамбар саллаллаху алейхи ассалам адамдардың ең жомарты болатын хадисте келіп жатыр бір сахаба айтып жатыр адамдардың ең жомарты болатын әсіресе рамазанда аса жомарт болатын дейді яғни сіз қандай да бір садақаларыңызды осы рамазанда көбейтсеңіз өте дұрыс болады екен біз айттық алдында да бір жақсы амал сауабы он еселенеді иә ал рамазан айында он емес тіпті жеті жүз еселеніп кетеді біздің әрбір жақсы ізгі амалдарымыз жеті жүз еселеніп кетеді сонда сіз қарапайым мысалы қазір бір күнде бір берген садақаңыз бен рамазанда берген садақаңыздың айырмашылығы бар өйткені рамазанда ол жеті жүз есеге дейін еселеніп кетеді сіз жеті рет солай садақа берген сияқты болып сондай сауап алады екенсіз да і ә, сондықтан сол айда көбейткен дұрыс екен ә, сондай ақ ек, садақа туралы айта кетейін садақа беру деген тек қана ақшамен емес садақа берудің басқа да түрлері бар жылы сөз айту да ол садақа біреуге күліп қарау да ол садақа ә, ақша беру ақшалай де немесе өзіңіздің көмегіңізбен иә физически. мысалы бір әпкеңіз жаңа үйге көшіп жатыр оған барып ә, жаңағы заттарын тасып көмектесу де ол да Ә, садақа болады иә сондай ақ ілім үйрену құран оқу салауатты арттыру салауат деген жаңағы пайғамбарымызға айтылатын салауат иә саллаллаху алейхи уасалям деп осындай салауат айтуды арттыру барынша құлшылықты көбейту ә, жаңағы айтқанымыздай жеті жүз еселенеді құран оқыған кезімізде бір әріпке он сауап болса енді ойлай беріңіз бір әріпке жеті жүз еселеніп кетсе құранды сіз бастан аяқ оқып шықсаңыз қаншама миллионер миллиардер боласыз иә сауаптан құранды бастан аяқ хатым қылып оқу үшін күніне кемінде бір парадан оқып отырсаңыз толықтай бітіресіз рамазанда оқып сондықтан қазірден бастап әрекет етіп құран оқып білмейтін болсаңыз әріптерді үйреніп тәжутті үйреніп егер бұрын үйренген болсаңыз ұмытып болсаңыз соның ережелерін барлығын қайталап ііі ә, дайындалып алсаңыз өте дұрыс болады салауатты айтатын жаңағы таспихтар бар иә одан бөлек телефонда да қазір ііі ә, зікір жаңағыдай айтқан салаваттыңызды таңдап ә, сәжде кезеттің ішінде бәрі бар неше түрлі зікірлер бар иә салауаттар бар соны таңдап алып басып айтып отырсаңыз болады неше рет басқаныңыз бәрі шығып тұрады егер қалай оқылуын білмеймін десеңіз аудиосы да тұр қасында басып көріп тыңдап көрсеңіз де болады келесі құлшылыққа баса ден қою жаңа біз айттық иә құран оқу салауат айту дедік енді құлшылыққа баса ден қою деген жерде айтқым келіп тұрғаны бұл рамазанның соңғы он күнінде қатты құлшылығымызды өте көп арттыру ол туралы міне алла елшісі саллаллаху алейхи уассалам басқа уақыттарда рамазанның соңғы он күнінде құлшылық еткендей көп құлшылық етпейтін яғни ең көп құлшылық жасайтын уақыты осы рамазанның соңғы он күні болған білеміз иә жәбрайил алейхиссалам періште пайғамбарымызға келіп олар құранды оқитын болған бірге сондай ақ ә, қазір рамазанның соңғы он күніне байланысты тағы да бір сүннет амал бар оған қазір келеміз ә, тіл мен басқа ағзаларды күнәдан сақтау бұл әм, бұған қатысты айтатын болсақ міне кімде кім аузы берік болса жаман сөз сөйлемесін пайғамбарымыз айтып дауыс көтеріп айқай шығармасын біреу оған тіл тигізсе немесе онымен кө... керіскісі келсе оған мен оразамын десін ә, яғни ораза деген тек қана ішіп жеуден ғана жыныстық қатынастан ғана тыйылу ғана емес екен сондай ақ тілімізді барлық ағзаларымызды күнәдан сақтау тіл көз иә қол барлығын ораза жасатуға тырысу керекпіз көзіміздің оразасы күнәлі істерге күнәлі видеоларға қарамау тіліміздің оразасы дереу өзіңіз қайбат өсек бірнәрсе айтып бастапжатсаңыз немесе өтірік сразу өзіңізді тоқтата қою иә өйткені қараңыз бір әдет қалыптасу үшін дейді қазіргі зерттеулер бойынша 21 бір күн қажет дейді жиырма күн бойы ә, соны істеп жүрсеңіз сол сізге әдет болып қалыптаса бастайды екен сіз енді мына рамазан 30 күн иә отыз күн бойы тіліңізді тыйып енді ол ә, адам болғандықтан күнә жасаймыз барлығымыз иә қателесіп қоямыз бірақ та өзіңізді осознанно болып яғни бақылай білу өзіңізді ше і сондайға бой алдырып бара жатсаңыз дереу өзіңізді тоқтатып тіліңізді де көзіңізді де қолыңызды да қолыңызбен өзгеге зиян тигізбей ең жақсы мұсылман тілімен де қолымен де өзгеге зиян тигізбейтін мұсылман дейді сондай ең жақсы мұсылман болуға ұмтылуымыз керек біз. сондай болуға талпынуымыз керек басқаларға зиянымыз тимеу керек біздің Ө, соны өзімізге рамазанда бойымызға сіңірсек осы ағзаларымызға да ораза ұстатқызып қолымызға көзімізге тілімізге ол кейін де біздің рамазан біткеннен кейін де бойымызда қалып қалады бізде ол уже әдет болады ол нәрселерден тыйылу одан кейін ауыз ашар жасау кімде кім ораза тұтқанға ауыз аштырса яғни ауызы берік адамға ауыз аштырсаңыз сол ораза тұтушының сауабынан ешқандай еместен оған яғни ауыз ашар беріп жатқан адамға ораза тұтушының сауабындай сауап беріледі сіз шақырыңыз үйге ауызашарға аузы берік адамдарды сол аузы берік адамдар күні бойы тамақтан тыйылып иә қаншама сауап алып жүр ғой ораза болған үшін сіз де оларға ауыз аштыру арқылы сол сауаптан алады екенсіз бірақ олардың да сауаптары кемімейді екен ал енді бұл жерде сұрақ қойыңыз мүмкін сонда ауызашарға мен тек қана аузы беріктерді ғана шақыруым керек па деген иә барлық келген адамдардың аузы берік болса сіз ойлаңыз әр қайсысының сауабындай сауап алып жатсыз қаншама сауап алдыңыз ал енді араларында аузы берік емес иә ораза ұстамайды мүмкін денсаулығына байланысты ұстамайды немесе әлі і ораза деген әлі ондай рамазанда ораза ұстаймын деген ниетке әлі келмеген адамдар болуы мүмкін бірақ та олар сондай жиындарға келу арқылы сондай отырыстарда алланы еске алатын уағыздар айтылатын отырыстарға келу арқылы келесі жылы мысалы уже ораза ұстап бастап кетуі мүмкін иә немесе уже келесі күннен бастап мен де ұстайыншы деп оразаға ниет етуі мүмкін соған сіз себепші болуыңыз мүмкін сондықтан да і ә, тек қана ауызберіктерді шақырыңыз деп те олай тыя алмаймыз иә сізді шектеу қоя алмаймыз өзіңіз білесіз аузы берікті де берік де шақыра берсеңіз болады ә, жалпы ә, бір бір адамдардың арасындағы бауырмашылдық туыстық қарым қатынасты арттыру мақсатында ондай жиындардың ә, пайдасы өте зор келесі ихтикафқа кіру жаңа айттық рамазанның соңғы он күнінде жасалатын тағы бір сүннет амал бұл ихтикафқа кіру жалпы ихтикаф дегенде нені түсінеміз аллаға жақындау ниетімен бес уақыт намаз оқылатын мешітте қалу бұл енді ер адамдарға қатысты айтылып тұр да бұл жерде мешітте қалу деп яғни рамазанның соңғы он күнін мешітте өткізеді ихтикафқа кірген адам сол жақта жаман сөз айтпайды айт, әдеп сақтайды құлшылықты көбірек жасайды құран оқиды иә і түндерінде де і жақындаспайды әйелдермен яғни мешіттен шықпайды оны біреу і ә, көруге барса просто шығарып салу мақсатында мешіттің ауласында ғана солай шығарып салса болады ал былай ыы ә, шықпайды мешіттен тек қана жаңағыдай туалетке дәрет алуға деген сияқты ғана қажеттіліктермен шығуға болады а былай соңғы он күнде мешітте болып солай құлшылық жасайды ер адамдарға қатысты солай ал әйел адамдарға қатысты ихтикаф ол ііі мешітте емес үйінде өзінің намаз оқитын құран оқитын бөлмесінде ихтикафта отырса болады рамазанның соңғы он күнде немесе ө, он күн емес одан аз отырса да болады шамасы келгенше бес күн бір күн деген сияқты Ө, жалпы ол жердегі мақсат сол аллаға жақындау ниетімен құлшылықты арттырып ол кезде де жаңағыдай сыртқа шықпай қажеттілік болған жағдайда ғана енді жер үйде тұратын болса сондай туалетке деген сияқты шығуына болады да ал үйінде болады аузы берік болады түндерінде жақындаспай Ө, осы оразаның сүннеттеріне қатысты сабағымыз болды осы қандай қай сүннеті есіңізде қалды комментарийда жазып өтіңіз есіміңізді де жазуды ұмытпаңыз ассаляму алейкум уа рахматуллахи уа баракатух